басынан ауа райы қолайсыз болғанда немесе басқа да бір төтенше жағдайлар болған кезде бәрімізге смс хабарлама келеді. Сол смс хабарлама неге кеш әрі түсініксіз болып келеді? Бұл енді телефон операторларымен байланысты ғой. Жаңағы технологиялық процесс бойынша бұл жаңағы смс-теріміз алдымызда біз келісім шарт болғанмен бір сағаттан үш сағатқа дейін созылуы мүмкін. Бір сағатта 200-350 мың адамға дейін осы смс жіберіліп атады. Сол бойынша әр түрлі уақытта кейбіреулеріне енді ерте келіп, кейбіреулеріне кеш келеді деп оны да айтуға болады. Жоқ, енді осыны реттеу мәселесі қолға алынды ма? Оны жаңағы операторлармен жұмыс істеп жатырмыз. Жұмыс істеп жатсақ қашан реттеледі? Мысалы қазір әдетте ақпанда ақ түтек боран басталады. Алдын ала ескерту өте маңызды. Жалғыз смс оператор ғана емес, басқа да мынау айтады ғой, приложениелер бар. Мынау Дармен деген приложение бар, соның жаңағы пуш ретінде ақпарат 5 секундтың ішінде жетеді. Соны мынау көбінесе мынау Алматының тұрғындары осы Дарменді қолданады. Басқа да облыстарға да біз осыны айтып отырамыз. Телефонға қойып қойса, осы Дармен бойынша ерте келеді смс-тен артық.